Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар, студияда Алмат Хамид, сурдо аудармада Марат Жақсылық. Бүгін көретіндеріміз. Жетісулық шаруалар жылды табыста аяқтады. Бүгін агроөнеркәсіп кешені бойынша жылдық жұмыс қорытындыланды. Жаңа жылда жаңа автобустар келеді. Бүгін облыс әкімі Сарыарқа кәсіпорны құрастырған автобус сапасымен танысты. Қараша желтоқсан мен сол 1-2 ай. Коммуналдық мекемелер үшін қарбалас шақ басталды. Жетісулықтар жылды табыса аяқтады. Пандемияға қарамастан агроөнеркәсіп кешенінің жылдық табысы 900 миллиард теңгеге жетпек. Бұл сала еңбеккерлерінің адал еңбек, маңдай терлерінің өтемі. Бүгін Алматы облысының әкімі Амандық Баталов аграрлық саладағыларға тегіс алғыс айтты. Дендеріне саулық, отбастарына бақ берекетілер. Ісі ілгері шаруалар адамдарын марапаттады. Озық қос шаруашылық басшысына МТЗ 82 тракторларын тарту етті. Қыстаубаев Алмаз Абжаппарұлы марапатталады. Алматы облысында ауыл шаруашылық саласы ілгері. Биыл 50 миллиард 900 миллион теңге инвестиция тартылды. Жыл басынан бері 25 жоба іске қосылған. Биыл өңірде орта есеппен қызылша гектарына 380 центнерден алынды. 550 мың тонна өнім жиналған. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 25 мың тоннаға артық. Нәтижесінде 50 мың тонна қант алу жоспарланған. Қант қызылшасының көлемін арттыру үшін суармалы жерлер керек. Осы мақсатта Алакөл, Сарқан, Ақсу аудандарындағы ирригациялық жүйелерді қалпына келтіруге көмектесеміз. Себебі Ақсу қант зауытының 500 мың тонна қызылшаны қабылдауға мүмкіндігі бар. Сондықтан біз зауытты тәтті түбірмен толықтай қамтамасыз етуіміз қажет. Тәтті түбір егемдеушілерге жағымды жаңалық. Келер жылы субсидия көлемі артады. Тоннасына 12 мың теңге шамасында төлену жоспарда. Биыл өңірдегі бау-бақша шаруашылығында да өсім бар. 24,7 мың гектарға түрлі жеміс-жидек егілген. Жалпы қабылданған шаралар нәтижесінде жыл соңына қарай ауыл шаруашылығы өнімін жалпы көлемі 900 миллиард теңгеге жетеді. Бұл толымды табыс. Дегенмен де қол жеткізген бекке тоқтап қалуға болмайды. Біздің бүгінгі басты мақсатымыз президентіміздің агроөнеркәсіп кешеніндегі еңбек өнімділігін және ауыл шаруашылық өнімдерінің экспортын 2,5 есеге арттыру туралы тапсырмасын орындау. Жетісу жерінде 10 ай ішінде 766 миллиард 800 миллион теңгенің өнімі өндірілген. Тамақ өнеркәсібінде өсім бар. Құны 418 миллиард теңгенің азық-түлігі шығарылыпты. Оның ішінде 110 миллион ақш долларының өнімі экспортқа жіберілген. Өткен жылдың осы мерзімімен салыстырғанда 1,2%-ға еселеніпті. Егін шаруашылығында егіс көлемі 7 мың гектарға артып, 968 мың гектарға жетті. Жауын шашының аз болып, ауа райының қолайсыздығына қарамастан облыс еңбеккерлерінің тынымсыз еңбегінің арқасында гектар өнімділігі 30 центнерден айналып, 1,4 миллион тоннаға дәнді дақылдар жиналды. Жалпы өңірде аграрлық саладағы мал санын арттыру, бордақлау ісі де дамып жатыр. Өткен жылмен салыстырғанда 3,5 есеге артқан. Құс етінің өндірісі де қайта жандануда. Облыс аумағында 10 ірі құс фабрикасы жұмыс істейді. 21 сүт өңдеу цехі жылына 280 мың тонна ақ өнімдерін шығарады. Мұның бәрі Алматы облысының аграрлық аймақ екенін дәлелдейді. Салада еңбегі сіңген Сарқан, Ақсу, Ескелді аудан азаматтарына еңбек ардагері төс белгісі тапсырылды. Табысты шаруаларға бірінші дәрежелі марапат табысталды. Үздік деп танылған Жамбыл мен Балқаш ауданының шаруаларына Амандық Аббасұлы МТЗ 82 тракторының кілтін табыстады. 2020 жыл Балқаш ауданының аграрларына өте табысты жыл болды. Оның ішінде бізге де жемісті болып, аудан көлемінде алынған өнім бойынша алдын қатардан көріндік. Астығымызды өңдейтін, күріш жақтайтын зауытымыз толыққанды жұмыс жасап, көп балалы отбасыларға, жағдай төмен жанұяларға 15 тонна күріш таратылып, жалпы сомасы 20 миллион теңгеге қайырымдылық көмек көрсетілді.
Келер жылға да жоспар ауқымды. Өңірдегі ауыл шаруашылығы өнімдерін өндіруді есілеп, саланы дамыту. Президент тапсырмасына сәйкес экспорт көлемін 2,5%-ға арттыру басты мақсат. Мирует Кудырбайқызы, Жасұлан Шымкенже, Жетісу телеарнасы. Қаңтардың соңы ақпан айының басынан бастап талдықорғандықтар жаңа қоғамдық көліктермен қатынайды. Облыс орталығына Сарыарқа автопромда құрастырылған 55 автобус сатып алынады. Көліктердің алғашқы данасы бүгін облыс әкімі Амандық Баталовқа таныстырылды. Талдықорғанда қазір 26 бағытпен 196 автобус қатынайды. Дені ескі, қыста суық, жазда ыстық. Жаңа жылдан бастап олардың 4-тен 1 бөлігі толық жаңартылады. Ютонг маркалы 28, ПАЗ маркалы 27 автобус сатып алынады. Өткен апта тест-драйвтен өткен қоғамдық көліктер облыс әкіміне де ұнады. Амандық Баталов тасымалдаушы компания жауаптыларына алдымен қызмет сапасы жоғары деңгейде болуы қажеттігін айтты. Самое главное, бұлар мамандар. Автобус, чтобы эксплуатация өте жақсы болу, тап-таза өте, шыққанда, кондукторлар, киіміне дейін бәрін посмотрите, водители тоже сами, одеты. Надо уже другим стандартам подходить, потому что бұның бәрі тұрғындар үшін, халық үшін. Енді қоғамдық көліктердің ерекшелігіне тоқталсақ, автобустар 10-да 3, 8-де 5 метрлік. Ішінде мүмкіндігі шектеулі жандардың қиындықсыз кіріп шығуына пандустар қарастырылған. Мұнымен қоса мүгедектерге арналған арнайы орындар, дәрі қобдишалары орнатылыпты. Үш бейнебақылау камерасы да жұмыс істеп тұр. Ескілеріндей дизелді отын тұтынбайды, табиғи газбен жүреді. Облыс әкімі тұрғындар игілігіне алынып жатқан көліктердің ішін арнайы көріп шықты. Талдықорған уже басқа деңгейде болу керек. Өте жақсы, біз қуаныштымыз. Көрсетіп сатып алып береміз. 7 жылда спокойно рассчитаймыз. Асықпай. Ең бірінші только базаларымызды дұрыстаңдар, а мынаны біз алып береміз. Жаңа автобустар Сарыарқа автопромында құрастырылып шығарылған. Отандық өндіруші өнімдерін осыдан 3 жыл бұрын облыс әкімі ұсынған еді. Келерге айдан бастап олар сатып алына бастайды. Бұл мақсатқа жергілікті бюджеттен Жетісу әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы арқылы қаражат бөлінді. Қоғамдық көліктер қаланың жолаушылар тасымалымен айналысатын автопаркіне 7 жылға лизингке беріледі. Біз өзіміз 28 алып отырмыз. Біз өте қуаныштымыз. Халықтарға, талдықорған халқына өте қолайлы. Біз өзінің соған арнап алдымыз. Қысқасы да бар, ұзыны да бар. Көрдік, тексердік, бір күнде жүрдік мына автобуспен. Өте жақсы автобус екен. Енді бұндай көмек, мен білмеймін, қай жерде болатқан, бұл өте көмек. Автобустардың жалпы сыйымдылығы 50 адамдық, ішінде 20 орын қарастырылған. Камшат Мұхамеджан, Жасұлан Шымкенже, Жетісу арнасы, Талдықорған. Қараша 90 мен сол бір екай коммуналдық қызметтегілер үшін қарбалас шақ басталды. Әсіресе Талдықорған қаласының қысқы күтіміне жауапты мекеме ұжымдар үшін мазасыз шақ. Қала халқы талапшыл, көшелер мен тротуарлар қауіпсіздігін қамтамасыз етулері шарт. Жауапты тұлғалар талап үдесінен шығуға ынталы, техникаларын майлап, инертті материалдарын сайлап әзір отыр. Биыл қыс қарлы, боранды болады. Бұл Қазгидромет мамандарының болжамы. Қыс қытымыр мінезін 90 кірек көрсетеді дейді мамандар. Ақпарларынша 1-2 10 күндік аязды. Тек айдың аяғына қарай жылымық күндер келеді. 10 күндіктің соңында біртіндеп жоғарылап, жауын шашын мөлшері жаңағы облыстың басым бөлігінде шамадан көп болады. Мына солтүстік батыс шақта ғана нормада тыс болмайды, қалған өңірдің барлығында нормадан жоғары. Яғни норма дегеніміз 28 мм-ге дейін, ал таулы аймақтарда 58 мм-ге дейін. Адам болжайды, Алла болдырады деген. Қалай болғанда да қыстың алғашқы аптасы қарлы болды. Қанша дайын отырса да коммуналдық қызметтегілер біраз әбігерге түсті. Талдықорған қаласының қысқы күтіміне 3 мекеме жауапты. Талдықорған көркейту, Жигули, Шығыс 4. Ең үлкен әрі жауапты участок көркейтуге тиесілі. Мекеме шаһардың орталығымен оңтүстік бөлігін тазалайды. Биыл тағы коттедж қалашығы қосылыпты. Оны тазартуға 200-ден аса жұмысшы, 100-ге жуық техника жұмылдырылған. У нас рождается вопрос, вот почему у нас сляка. Көбіне тұрғындар тарапынан жолды уақытылы неге тазаламайды деген сұрақ туындайды. Біз қар жауған кезде алдымен инертті материалды себеміз. Одан кейін оны күреу тазарту жұмыстары жүреді. Техникамыз адам саны жеткілікті. Күн-түн демей жұмыс істейміз. Көбіне адам аяғымен жолда көлік саны азайған кезде тазарту жұмыстары жүргізіледі.
Ал Жигули мекемесінің 13 техникасы қаланың солтүстік бөлігіне жауапты болса, шығыс 4-тің 12 арнайы көліктері Талдықорған кіреберіс жолдары мен саяжайларын қардан тазартады. Негізінен Талдықорғанның қысқы күтіміне биыл 258 миллион теңге бөлініпті. Жауапты мекемелер қажетті инертті материалдар қоры жеткілікті деп отыр. 600 тонна тұз, 980 тонна құм қоймада. 27-сінен 29 аралығында жауған қарда қазіргі таңда 850 тонна қар шығарылды. Және 630 тонна инертті материал себілді. Мына судың қардың сулылығына байланысты кішкене қиындықтар туғызды. Қазір мына жаяу жүргіншілер жолы ашылып жатыр қазір. Қыстың қызығы да, шыжығы да мол. Көшелер тазалығына қоса, жаяу жүргіншілер тротуарларында талапқа сай ұстау оңай шаруа емес. Тайып құлап шағымданып жататындар да кездесіп жатады. Ол жерлерге үлкен техника кіре алмайды. Қол күші қажет. Жұмысшылар үлгермей жататыны жасырын емес. Проблеманы шешу үшін Талдықорған көркейту мекемесі келер жылға тротуар тазалайтын көп функционалды швециялық пони атты шағын көліктің алтауына тапсырыс беріп қойыпты. Тоқетері коммуналдық қызметтегілер қысқы міндеттеріне кірісіп кеткен, жауапкершілікпен атқаруға ниетті. Тек осы орайда тұрғындарға айтар өтініштері бар. Жол жиегінің көрінген тұсына көлік қойып кететіндер көп. Бұл арнайы техника жұмысына кедергі түсіністік танытса дейді. Алмат Хамит, Ержан Дүйсен, Жетісу арнасы, Талдықорған. Санаулы күндерден соң еліміздің ең ұлы мерекесі тәуелсіздік күні қасиетті де салтанатты, жемісі де жеңісі. Мереке алдындағы ұлықтау құттықтаулар басталып кетті. Ізгі тілекті елордадағы ел ағалары да арнауда. Айтуларынша тәуелсіздік тұғырлы, елдігіміз мәңгі болуы ел ертеңі жастардың қолында. Ал ол үшін денсаулық мықты, білім күшті болу керек. Бұл біздің Қазақстанның әрбір азаматы үшін өте қасиетті мереке. Қасиетті күн, тәуелсіздіктің 30 жылдығы. Біздің ғана тарихымыз емес, біздің ұрпағымыздың да тарихы. Өткені біз болашақта үлкен жоспарлар қойып отырмыз. Сол жоспарға жетуде барлықтарыңызға табыс тілеймін. Қасиетті мереке, қасиетті сана сезімі, бүкіл біздің өміріміздің жақсылығы, салтанаты біздің мемлекеттік тәуелсіздігіміздің арқасында, мемлекеттік тәуелсіздігіміздің жемісі, жеңісі. Осы мемлекеттік тәуелсіздігіміз мәңгі болсын. Ауылым алтын бесігін байқауы өз мәресіне жетті. Онлайн сайыс өңірдегі ауылдық мәдениет үйлері мен клубтар, кітапханалар, музейлер арасында өткен. Үздіктер салтанат сарайында салтанатты түрде марапатталды. Жиынға облыс әкімінің орынбасары Рустам Әли қатысты. Мәдениет саласы қызметкерлерін келе жатқан тәуелсіздік мерекесімен құттықтап, жұмыстарына табыс тіледі. Жалпы аталмыш сайыс облыс әкімінің тікелей қолдауымен және облыстық мәдениет архивтері және құжаттама басқармасының ұйытқы болуымен 4-ші рет өтіп отыр. Биылғы байқауға кітапханалармен қоса музейлер де қосылған. Сондай-ақ жаман індетке байланысты форматы өзгеріп, бейіне байланыс арқылы ұйымдастырылды. Оған 10 номинация бойынша 20 мәдениет үй мен клуб, 20 ауылдық кітапхана, 10 ауылдық музей қатысқан. Байқау нәтижесі бойынша үздіктер марапатталды. Олардың материалдық техникалық базасын нығайту мақсатында сыйлыққа 17 дыбыс ұлғайтқыш аппаратурасы мен 13 компьютер берілді. Байқаудың басты мақсаты ол әрине ауыл аралық қарым-қатынас, тәжірибен мәдени саласындағы іс тәжірибемен алмасу. Ең соның сыртындағы ең күрделі мақсаттың бірі ол біздің көркемелер ұжымдардың үйірме жұмыстарының материалдық техникалық базасын нығайту. Отан қорға адал бол, ел сенімін ақта. Тәуелсіздік күні қарсаңында Қапшағай десанттық шабуылдау бригадасында 500-ге жуық борышын өтеуші әскери ант қабылдады. Карантинге байланысты ант қабылдау рәсіміне жас сарбаздардың туыстары қатыспады. Бұл Қапшағай қаласындағы десанттық шабуылдаушылар гарнизоны сарбаздар отан алдында адал қызмет етуге ант қабылдауда.
Я, гражданин Республики Казахстан, Магзум Асабит Омербекович, вступаю в ряды вооруженных сил, принимаю присягу. Каруларын асынган бұл жас әскерилер ант бермес бұрын бір ай көлемінде түрлі сынақ пен дайындықтан өтті. Ережелермен танысты, жауынгерлік міндетті сезінді. Сегодня в 8 воинских частях десант штурмовых войск. Бүгін әскерге бір ай бұрын қабылданған әуе десанттық әскерилердің 8 бөліміндегі сарбаздар ант қабылдады. Өкінішке қарай карантин талаптарына сәйкес олардың ата-аналары рәсімге қатыса алмады. Сақтық шаралары толықтай сақталды. Бізге азаматтардың амандығы маңызды. Сондықтан олардың ата-аналарына балаларының фотосуреттері мен алғыс хаттары жіберілді. Бір жыл ішінде сарбаздар түрлі жаттығудан өтеді. Ауыр техникалар мен жүк көліктерін басқаруға машықтанады, парашюттен секіреді. Бұл тек олардың үйренерлерінің бір парасы. Олар бір ай ішінде біраз жауынгерлік сынақтан өтті. Ант қабылдау рәсімінен кейін олар туыс туғандармен бейне байланысқа шықты. Әскери өмірдің әсерін айтты. Оба, привет. Как у тебя дела? Хорошо, все, я принял присягу. Все нормально. Физикалық тұрғыдан шыңдалатын жас сарбаздар үшін ас ауқат аса маңызды. Сондықтан олардың құнарлы тамақтануы әрдайым бақылауда. Дегенмен бүгінгі күндегі ас мәзірі ерекше болатыны белгілі. Көңіл күйлері де тамаша. Меруерт Қыдырбайқызы, Қорғаныс министрлігіне қарасты Қапшағай гарнизоны баспасөз қызметінің көмегімен. 3-желтоқсан дүниежүзілік мүгедектер күні айтулы датаға орай Талдықорғанда қайырымдылық шара ұйымдастырылды. Аясында 60 отбасына гуманитарлық көмек көрсетілді. Азық-түлік салынған пакеттерді облыстық Қызылай қоғамының еріктілері үлестірді. Игілікті іске мұрындық болғандар бірнеше мүгедек жандарға көмек көрсетті. Адам өміріне аса қажетті. Оның сұйық май, қант, макарон, күріш және ірі қара мал еті салынған себеттерді үлестірді. Қайырымдылық қоржынында тазартқыш химиялық заттарға дейін салынған. Алматы облысы Қызылай қоғамына біз алғысымызды білдіреміз. Осы мүмкіндігі шектеулі жандарға осындай азық-түлікпен, ет өнімдерімен көмектесіп жатқандарына біз алғысымызды білдіреміз. Отбасыларыңызға береке бірлік, дендеріңізге саулық, бастарыңызға амандық тілеймін. Барлық жақсылық тілеймін, рахмет сіздерге. Бүгінгі іс шарамызға спонсор болып отырған Араб әмірлігінің Қызылай қоғамының нам берілген спонсорлық көмек 192 мың ақша жіберілді. Сол біз кісілерге жаңағы бүгінгі беріп атқан адамдарымыз мүгедек адамдарға беріп отырмыз. Өйткені дүниежүзілік мүгедек күніне қарсы өзі солай келіп тұр, сондықтан сол кісілерге беріп отырмыз. Қызылай қоғамы мүмкіндігі шектеулі жандардан бөлек көпбалалы және тұрмысы төмен отбасыларға да әлеуметтік көмек көрсетті. Еріктілер үйді-үйге барып, ірі қара мал еті мен тағам түрлерін таратты. Жалғызбасты ана Алтынай Түктібаеваның да үйіне барды. 31 жастағы келіншек аядай ғана осы үйде 5 баласымен жалдап тұрады. Жұмыссыз. Мемлекет тарапынан берілетін көмектің өзі күнделікті ішіп жемінен пәтер ақысынан артылмайды дейді. Қызыл ел айы. Рахмет осы кісілерге көп-көп рахметімді айтамын. Мен ұмытпайды. Біреуде спонсор бір нәрсе табылса, маған әкеп беріп тұрады осылай. Бұл кісілер азық-түлікпен, киім-кешекпен осылай маған көмектеседі. Балаларыма да, өзіме де береді. Жалғыз бастанамын, квартира жалдап тұрамын. Ешкім жоқ. Сол бәріне өзім жүгіремін. Жалпы елдегі халықаралық Қызылай қоғамы қызметін 10 жыл бұрын бастаған. Бастапқысын айтпағанда пандемия кезінде 2,5 мың отбасыға 10 миллион теңгенің әлеуметтік көмегін көрсеткен. Елдана Серікбайқызы, Нұржан Мұқанов, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Қазір халықты жұмыспен қамту қиындау. Әсіресе мүмкіндігі шектеулі жандар мен олардың отбасылары үшін бұл өзекті мәселе. Сондықтан мемлекет мүгедектерді жұмыспен қамтып, жұмыс орнын сақтау бойынша жобалар әзірлеген. Бұл бағдарламалар Алматы облысында да қарқынды іске асырылуда. Жоба ерекше қажеттіліктері бар адамдарды оңалту мен бейімдеуге бағытталған. Бірден 4 міндетті қамтиды. Ең бастысы өз бизнесіңді баста атты оқу семинарын ұйымдастыру мен өткізу. Бұл тренингке 50 талдықорғандық қатысты. Дәріс соңында олар өз бизнес жоспарларын таныстырды. Қатарында Әсел Бәрібаева да бар. Енді ол тренингтен алған білімі мен машығын пайдаланып, өз бизнесін бастай алады.
У меня уже были кое-какие идеи. Өзімде бұрыннан біраз ой болған, бірақ күмәнданып жүргенмін. Міне бизнес-тренингтен қанаттанып шықтым. Енді келешекте ойға алған ісімді оңай жүзеге асырам. Мұнда біз семинарда өткен дағдыларды болашақта қолдана алу үшін маркетинг негіздерін, нарықты сегментациялауды талдадық. Өте пайдалы ақпарат көп. Ұйымдастырушыларға көп рахмет. Қазір мемлекет жұмыспен қамту орталығы тарапынан үлкен қолдау бар. Кәсіпкерлікке енді кіріскенге 200 айлық есептік көрсеткіш беріледі. Өзіміз бизнес план құрып, оны қазір өкіметке жатам екенге, соны негілерге барып, өзіміздің ойымызды айтып, арғай не істеу керегімізді көмек сұраймыз. Оксер бізгенді көмектеседі. Қазір уақытта инвалидтерге көмек бөліп жатыр. Сондықтан барлықтарыңызға көп-көп рахмет. Ұйымдастырушылардың айтуынша бағдарлама аясында түрлі іс-шара өткізіліп тұрады. Еріктілер тобы қолдауымен кезекті жүрегіміздің жылуы акциясы. Олар Талдықорғандағы зағиптар қоғамында өткізген. Айта кету керек, бұл жобаның 45 адамға арналған жеке сыйлық қоры да бар. Задача проекта входила. Жоба міндетіне мүгедектерді қолдау кіреді. Биыл волонтерлер жылы ғой. Осы ретте мүмкіндігі шектеулі жандар арасында еріктілер қозғалысын дамыту үшін біз нашар еститін, көзі көрмейтін адамдарды қабылдадық. Біздің басты серіктесіміз Талдықорған қаласындағы жұмыспен қамту, әлеуметтік бағдарламаларды үйлестіру бөлімі қолдауымен Бәйтерек мүгедектер қоғамы бірлестігі. Жоба аясында мүгедектерді әлеуметтік қолдаумен тікелей айналысатын еріктілер тобы құрылды. 15 ерікті оқытылды, 15 адам өз ісін ашты. 45 адам сыйлық алды және бұқаралық ақпарат құралдары біздің жобаны мүмкіндігінше көп адам біледі деп сенеміз. Мүгедектер істегі құқықтарын тек қағаз жүзінде ғана емес, іс жүзінде де жүзеге асыралу керек. Ауылдық жерлерде, қалаларда, тіпті аудандарда да олар көппен бірдей жұмыспен қамтылып, өнімді және табыс әкелетін жұмыспен айналысуына мүмкіндігі бар. Тап осыған әр түрлі мемлекеттік бағдарламалар бағытталған. Бүгінгі таңда Қазақстанда 700 мыңға жуық мүгедек бар. Олардың құқықтары үкіметтің жіті назарында. Мадина Несіпбек, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы. Жүректің көзі ашылса, Сүйінбай атындағы облыстық филармонияда жаңа қойылымның тұсауы кесілді. Аталған спектакльді көпшілікке Қарасай жастар театры ұсынды. Баспасөз мәслихатында құрылғанына 2 жыл болған өнер ордасы таныстырылды. Қарасай жастар театры 2018 жылы құрылған. Он актермен жасақталған. Репертуарында Жан Шырлы, Қарасай батыр, Біз үшеу едік сынды тағы да басқа спектакльдер бар. Бұл жолғы қойылым ұлы ақын Абай шығармашылығына арналған. Қоржынымызда 6 спектакль бар. Оның әртүрлі жанрда, ертегісі де бар, басқасы да бар. Оның бірі міне 6-шы спектакліміз қосылып жатқан осы бүгінгі өздеріңіз көретін Жүректің көзі ашылса атты поэтикалық драма. Абай атамыздың асыл ойларының негізінде барлық руханиятты, рухты ұлықтау мақсатында осындай спектакль шығаруды ойладық. Қасиетті қадыр тұтпай құт қонбайды, өсиетті үгітпей түк қонбайды. Иә, Абай әлем данасы, әлем кемеңгері, ақ пен қара тартысының әділ қазысы. Бұл көріністе де шындықты қалайды, көпке ақыл айтады. Поэтикалық қойылым ақын Бақыт Беделқанның Рух жыры поэмасының желісімен өрбіді, жалынды жырмен ұштасты. Мына дүниенің ішінен жаңа біздің режиссеріміз Бағлан Абайды көріп, Абайдың ойларымен астасқан дүниені көріп бір қойылым жасады. Мен соған өте қуаныштымын. Поэтикалық драма бір жағынан халық театрларына бәрібір осы поэзиялық дүние өтімді. Аталған спектакльде барлығы 8 образ сомдалды. Онда Әл-Фараби, Асан Қайғы, Тамирис сынды тарихи тұлғалар көрсетілді. Басты Абай рөлін 25 жастағы Әлшер Мұқашев ойнады. Абай атамыздың ойын жеткізу, автордың ойын жеткізу деген өте қиын нәрсе. Сондықтан еңбек ету керек, көп еңбек еттік осы коллективтің арқасында бәрі. Бұған бір жылдай жуық дайындалдық. Бұл қойылымда алаштың арыстарынан Темірбек Жүргенов, Абай, тағы да Пері ойнайды. Поэтикалық драманың басты мақсаты ұлттық рухтылықтау, көрермен көңілінен шығу. Мақсат межесіне жеткен актерлерге халық ерекше ықылас танытты, тік тұрып қошемет көрсетті. Медет Жұмабай, Ерлан Азанбай, Жетісу телеарнасы.
Журда бокстан ерлер арасында Қазақстан чемпионаты өткен. Сол жарыста Алматы облысының құрамасы бір алтын, бір қола медаль еншіледі. Жетісулықтар сапында Ертуған Зейнуллинов бас жүлдені жеңіп алды. Мамандар оның бұл нәтижесін ерлікке бағалап отыр. Өйткені Зейнуллинов аяғындағы жарақатпен саусағының сынғанына қарамастан боксшылар бәсекесінде барын салды. Бірінші орынға шықты. Ертуған Зейнуллинов үшін ел біріншілігі нағыз сынақ алаңына айналыпты. 63 келі салмақта өнер көрсетті. Ширек финалда Маңғыстау облысының боксшысы Нұрым Ділшатпен жұдырықтасып, оң жақ қолының бас бармағын сындырып алады. Әйтсе де қарсыласын таза ұтады. Келесі күні жартылай финалда еліміздің былтырғы чемпионы Ділмұрат Межидевпен қолғап түйістірді. Жігері жасымаған жерлесіміз барын салған. Жарақаты сыздаса да қарсыласына сыр бермеген Ертуған Ділмұраттан айласын асырыпты. Ал шешушісінде Ақмола өңірінің спортшысы Болат Ерсұлтан финалдық жекпе-жекке жарақатына байланысты шықпаған екен. Бірақ ән сынғанын білген жоқ мұ кезде. Рентгенге түсірмедім, осы ауылға келген кезде бірақ түсірімді. Сол кезде білдім сынғанын. Сосын оны қайтадан сындырып, салып, осы кейпі салып берді. Ертуған Зейнуллинов осынан 2 жыл бұрын оқыс құлап, сол жақ аяғы морсынған. Дәрігерлер жілігіне темір салып, күрделі ота жасаған. Жарақат толық жазылмағандықтан темір әлі күнге алынбапты. Сондықтан ел біріншілігінде аяғын таңып өнер көрсетуге тура келген. Бәрі сборныйда білет, бұның жаңағы функционалка деген бар. Бірінші раундтан бастап, үшінші раундқа дейін біткенше істейді. Мінезі қайтпайды. Біздің бас бапкеріміз айтын бойынша чемпионат Азии, чемпионат мираға Зейнуллинов барады деп ойлап отырмыз, үміттеніп отырмыз. Ертуған Зейнуллинов Қаратал ауданының тумасы. Ол осы аймақтың тұрғындары арасында 25 жылдан кейін Қазақстан чемпионы атанып отыр. Бұның алдында соңғы рет 1995 жылы Михаил Юрченко ел біріншілігінде топ жарған болатын. Ертуған қолым жазылса бірден жаттығуға кірсем деп бел байлап отыр. Оның ендігі мақсаты келер жылы Азия және әлем чемпионатында көк туды көкте желбірету. Жарқын Нұрланұлы, Ғабит Қабдырахманов, Жетісу телеарнасы, Қаратал ауданынан. Қадірменді көрермен, бүгінге осы, сенбіде эфирде жүздескенше.